қоғамның мүшесі ретінде сен маман болуың керексің. Маман болмай, сен жақсы бол, мейірімді бол, басқа бол, бірақ сен құнсызсың. Кеш жарық эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдік Төленұлы. Ал менің бүгінгі қонақтарым ақын Мақпал Жұмабай және драматург Әнес Бағдат. Қош келдіңіздер. Өздеріңіз білесіздер, біз әр хабарымызға қандай да бір тілге тиек ететін тақырып аламыз. 2 сәуір күні 1805 жылы ұлы жазушы Ханс Кристиан Андерсен дүниеге келді. Бәріңіз білесіздер. Ертегі жанрын үлкен фәлсафалық, философиялық шығармалардың деңгейіне көтерген, тұғыры Гетелермен, Толстойлармен, Чеховтармен тең тұратын автор деп білемін мен өзім. Бірақ алдымен қысқаша бейне материалымыздан бастайық, содан кейін осы тақырыпты жалғастырайық. Ханс Кристиан Андерсен. Сіз бен біз білетін әйгілі ертекші туған үйінен 14 жасында кетіп қалған көрінеді. Танымал болу үшін аттаныпты. Ол театр актері болғысы келген еді, тіпті Король театрында жұмыс істеді. Бірақ тағдырдың жазуы басқа болды. Тумысынан томаға тұйық Андерсен көп адамға іш тартып, араласып кете алмайтын. Тіпті мектепте оқып жүргенде де әкесі жасаған ағаш қуыршақтармен ғана тілдеседі екен. Әкесі Хансқа мың бір түнді оқып, мың бояулы шығыстың сиқырына елтейді. Оның ертекші болуына осы жайт бейсаналы түрде әсер етсе керек. Сырт көзге сүйкімсіздеу ұзын тұра Ханстың қиялындағы сиқырлы ғажап әлемін сезімтал жүрегін айналасы қабылдай алмады. Қайта қатарластары мазаққа айналдырды. Сондықтан ол өз әлемін өз қалауынша ертегіге айналдырды. Андерсен алғыр қош еместін. Үнемі оқытушылардан ұрыс естіп, өзінен әлде қайда кіші балалармен бір партада отыратын. Тіпті өмірінің ақырына дейін орфографиясын жөндей алмай етті. Ал алғашқы танымалдықты 1829 жылы Холмен каналынан Амагердің шығысына дейінгі серуен атты тұңғыш фантастикалық әңгімесі әкелді. Сосын 1835 жылы алғашқы ертегілер жинағы жарық көрді. Кейінірек жазған бірнеше романы сәтсіз болды. Андерсеннің қаламынан шыққан 160-қа жуық ертегінің біразы экранизацияланды. Мысалы, «Қар патшайымы», «Сүйкімсіз үйрек балапаны», «Суперісі», «Ханшайым мен бақташы», «Дюймовочка» тағы басқалар. Анимациялық фильмдер де түсірілді. 1871 жылы ертегілер желісі бойынша балетте қойылды. Лев Толстой Андерсеннің «Патшаның жаңа көйлегі» ертегісін букварьға енгізді. Ал ұлы ертекшінің өзі Пушкиннің қолтаңбасын өмірінің ақырына дейін сақтаған екен. Бір қызық жайт, Андерсеннің өзі балаларды аса ұнатпаған деседі. Тіпті өзіне қойылған ескерткіш кешенінде бірде бір баланың мүсіні болмауын қатаң тапсырады. Өзі жанұя құрып бала сүймеген адам. Ал ертегіні құлағыма жапырақтар сыбырлайды дейді екен. Андерсеннің мәлім де беймәлім әлемі туралы 4 фильм түсірілген. 1956 жылдан бері балаларға арналған үздік шығармаларға және әрлеушілерге Андерсен атындағы жүлде тағайындалып келеді. Бұл әлі күнге дейін әлем бойынша балалар әдебиетіндегі ең салмақты, ең беделді сыйлық болып танылады. Андерсен әлемдік әдебиетте өз әлемін қалыптастыра білген ерекше тұлға ғой. Ұлы авторлардың да бәрінің қолынан келе бермейді бұл. Андерсен әлемі бар. Сосын мынау жалпы классика деген нәрсенің жақсы жері, кез келген бүгінгі таңда көз алдыңда туындап отқан мәселелерді, ойлантып жатқан мәселелерді талқыға салсаң, классикадан әрқашан жауап табасың. Солардың бірі мынау ұсқынсыз балапан. Андерсеннің өзі де ұсқынсыз балапан деуге болады, өмірінде бақытсыз болған шын айту керек, бірақ шын мәнінде ұлы авторға айналды. Сол қоғам бүгінгі таңда төңірегімізге қарасақ тура сол құс базарын көретін секілді менде. Саған қойғым келетін сұрақ, Мақпал. Ұсқынсыз балапан бұл тобырдың ішіндегі тұлғаның тағдыры ғой. Солай деп айтуға да болады.
біздің әрқайсымыз ішімізге үңілсік, біз құнсыз балапанбыз. Бірақ біреу оны мойындайды, біреу оны мойындамайды. Мәселе сода ғана деп ойлаймын. Ұсқынсыз балапан қанатын жайып, құстардың падишасы аққуға айналғанға дейін көп қорлық өтеді, көреді. Оны төңірегі шоқығысы келеді. Біздегі Димаштың өмірін алайық. Әңгіме жаңа айтып отырмыз ғой, біз баға берген кезде бәрібір көпшілікпен санасамыз. Бәрібір санасып, бұл сахна. Димаш бүгінгі таңда қанатын жайып әлемдік деңгейдегі жұлдызға айналды. Бірақ біздің қоғам сол әлемнен Қытайдан танылып келгенге дейін неге Димашты шоқыды? Әнес, қалай ойлайсың? Бұл бір жалпы адамдарға ортақ қалыптасып кететін тобырлық сананың несі болуы мүмкін. Көпшілік сана әсіресе подсознание. Белгілі бір көзқарасты меншіктенгеннен кейін содан шығып кете алмайды. Оны белгілі бір жеке тұлғалар ашпаса, бүлдірмесе, соған дейін қалыптасқан көзқарастың айналасында өмір сүреді. Яғни бұл жеке бір тұлғаның шыққанын олар мойындамайды. Осы көзқарас басып жатқан болуы мүмкін. Неге біздің қоғамда осы басым деп ойлаймын да, біз көп жағдайда мынау өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды, патриотизмді дәріптейміз деп өзімізді әлемдік өркениетке қарсы қоятын секілдіміз. Мысалы, біздің қазақтың балаларының осы Андерсеннің ертегілеріне әлі қол жетпей жатыр. Аудармалар бар, бірақ бізде бұл бойынша мультфильм түсірілмейді. Бізде бұлар мектептің бағдарламасына енбеген. Адамның бойында адамзаттыққа ортақ құндылықтарды қалыптастыру үшін осындай әлемдік классикадан сусындау керек қой, бала кезден. Мысалы, біздің бүгінгі таңда мультфильмдер. Мен қараймын, қазақ елі деген мультфильмдер бар. Бір қазақтың батырларын дәріптейтін мультфильмдер түсіріп жатыр. Мен ананың ішінде бала не көретінін түсінбеймін. Бірақ мынандай қарапайым әңгіме арқылы баланың бойында әлемдік құндылық қалыптасатын мультфильмдер неге жоқ бізде? Жалпы кішкене шегініш жасасақ аға. Союз мультфильм кезінде Союз мультфильм өндірісінде 1500-ға жоқ мультфильм түсіріліпті. Ал қазақ фильмде Совет үкіметі кезінде 100-ге жоқ картина түсірілген екен. Совет үкіметі кезінде Андерсен КСРО елдерінің ішінде өте танымал болды. Оның шыққан кітаптарының саны 100 миллион дана екен. Өзіңіз көрдіңіз ба? Бірақ оның ішінде редакциялап жіберуге біздің шамамыз келген. Тіпті бұл үйде бәрі бар, тек қана құдай жоқ деген сөзді. Бұл үйде бәрі бар, тек қожайын жоқ деген сияқты корректировкаларға дейін жасаған. Бізге Андерсеннің шығармашылығына қайтадан жаңаша үңілу керек. Бір үлкен мәселе бар, қазақ қоғамының мәселесін айтып отырмыз ғой. Біз қанша әлемге құшағымызды ашқанмен соншалықты оқшауланып жатқандай сезім болады бізде. Оның сырын мен мынадан көрем. Біз өзімізді өзіміз толық танып білмеген қоғамбыз ба деген бір қауіпке қалам. Сондықтан да сіз айтқан мәселелердің шешімі сода жатуы мүмкін. Егер сізге жылына бір-екі картина түсіруге мүмкіншілік берілсе, сізде Андерсенді ойлауға мүмкіншілік болмайды. Сіз тек жаңа өзімді түгендеп алсам, халқымды түгендесем, өзім фольклорымды, этнографиямды түгендесем деген кәдімгідей ұлттық сана билейді. Ал сіз айтып отқандай, адамзаттық сана деңгейінде ойлау үшін бәрінің дәмін көру керек қой. Біз бәрін жасап, бәрінің дәмін татқан болуымыз керек. Ал ондай мүмкіншілік біздің қазақ қоғамында әлі толық жоқ. Бұның себебі кішкене әріде жатқан сияқты тереңде. Біз отар болған халықпыз ғой. Тәуелсіздіктен кейін бізде бірінші идеологияда тұрған нәрсе қайтадан ұлттық құндылыққа оралу деген мәселе болды. Осы жерде ұлттық құндылыққа деген көзқарастың бір сыңар жақтылы болғанына қатысты сияқты. Тек қана анимацияда емес бұл фильмде. Әдебиет болсын, өнерде болсын, ұлттық деген нәрсеге анықтамады. Мысалға жаңа мақпал айтқанындай, шынымен де анимация ол мемлекеттің көмегіне тәуелді нәрсе. Себебі біз оны жасалуы қиын, қаржы керек. Яғни мемлекет көмек берсе, мүмкіндік берсе, ол өзінің идеологиясына береді. Ұлттық құндылықтар, жаңа фольклор, тарих, бәрі.
Ал ондай нәрсе біздің жүйе бойынша қазір белгілі даталардың науқанында кетіп жатыр. Мысалға, шынымен де енді Балапан каналына дейін тек қана қазақ фильмінде анимация бөліміне берілетін болды. Ал олардың көбісі мүмкіндіктер тек осындай даталарға арналып түсірілетін, жаңа сіз айтқан Қазақ хандығы, болмаса қазір белгілі Күлтегін, Абылай хан, тағы да мүмкіндік берсе енді Алтын адам болуы мүмкін, болмаса тағы ғұнның бір батыры болуы мүмкін. Тамирис. Иә, Тамирис. Міне, осы жерде бір нәрсе туады, өнер шығармасы. Сонан кейін Шыңғыс хан туралы түсіреміз, Шыңғыс хан қазақ деп. Әрине, ол кезек күтіп тұр міндетті түрде. Енді мен Андерсонға тақырыпқа қатысты айтсам да, ол әрине, ол фольклорден алды, оның сондай стилистикасы болды, бірақ Андерсонның бір ерекшелігі оның қалғаны, ол уақытына жауап берген сияқты. Өз уақытына жауап берген, оның ертегілерін қарасаңыз, сол уақыттың барлық заттар бар, мысалы сандық самолет. Біз әлі ұшқан жоқпыз, бірақ бізге әншейін ұшпа кілем деген жоқ, самолет, сандық. Бізге жақын ғой, яғни кілтті бұрайды, ол ұшады. Ол негізі шығармашылық адам тек уақытына ғана жауап бермейді, ол алдыда жүру керек. Минутку. Считается, что взмах крыла бабочки может привести к урагану на другом полушарии. Что произойдет, если я никогда этого не допущу? Әуезовтің жақсы сөз бар ғой мағжан туралы, заманнан бас озған ақын деген. Сол тұрғыдан қарағанда шынымен де классиканы қарасаңыз, өз қоғамына алдағы уақытқа үлкен болжам жасап кеткен. Бізде қазір осы бір науқаншылдықтың әлде дұрыс жолға қойылмаған идеологияның салқынды көлеңкесінде біз уақытымызға жауап беріп жатқан жоқпыз. Менің сұрап отқаным мынау, әнес бір жағынан. Мынау ұлы тұлғалар, бұлар адамзатқа ортақ құндылықтар қалыптастырды. Ізгілік туралы ұғым әр ұлттың бойында бар. Жамандықты уағыздайтын ұлт жоқ, әлбетте. Бірақ идеяның өзі жетіледі. Құндылықтардың өзі жетіледі. Мысалы, өркениетті қоғам бүгінгі таңда адамның хақы, сөз бостандығы, жаңағы еркіндігі, ой бостандығы деген нәрселерге жетті. Адамның өмірінің құны артты. Бұл тек қана өркениетті қоғамға тән қасиет. Өйткені артта қалған қоғамдарда әдетте адамның хақы да төмен, сосын өмірінің құны да арзан. Андерсондар осындай адамзаттық ұғым қалыптастырған тұлғалар. Мысалы, жаңағы хан патшайымын алайық. Бұл жерде жаңағы хан патшайым мен Гертаның ортасындағы тартыс, бұл ізгілік пен зұлымдықтың ортасындағы тартыс қой шын мәнінде. Бірақ Андерсон айтады, мынау зұлымдыққа толы әлемде, мұздай салқын, тас бауыр, жанашырлық жоқ әлемде Герта секілді бір кішкентай қыз бала өзінің бойындағы мейіріммен біреудің жүрегін жібіте алады дейді. Бұл ізгілік. Ал енді жалған руханият деген болады. Бүгінгі таңда бізде мынау белсенділігінің арқасында осы руханият жолында ерекше танылып жүргендер, бұл көбінесе көшеден басқа ұлттың өкілімен қыдырып жүрген қазақтың қыздарын іздеп тауып алып сабайтындар. Осы руханият па? Енді ұлтыңды жақсы көрудің де өзінің бір шегі бар ғой. Өркениеттілік қағидаларына қайшы келіп руханият қалыптастыруға бола ма? Бұнда да айналып сол мәселеге келетін сияқтымыз, не? Жеке адамнан көр, бізде әлі үлкен мәселе, ол бір ұлтты қалыптастыру, және біздің бір ұлы ұлт екенімізді дәлелдеу деген бір комплекс жатқан сияқты. Біз ешқандай осындай қоғамдық жаңағы қазақтың қызын ол қандай жағдайда екенін де тексеріп жатпайды жағдайды. Алатта жігіттер солардың намысы үшін деп айғайлайды мысалға. Оның артында да тұрған нәрсе, біз ұлы ұлтпыз, бізге ешкімнің тырнағы тимеу керек. Тіпті ең қызығы, не? Біз айтамыз, әйелдер туралы бізде жақсы мақалдар бар, жақсы бір шешен сөздер бар. Олардың бәрін тек еркектер біздің әлсіздігімізді жасыратын кезде, болмаса бір керекке жарататын кезде ғана пайдаланатын сияқтымыз. Мысалға, әйел ұлттың анасы дейді. Біз жайшылықта ол әйелді сыйлайтын кезде қолданбаймыз ешқашан. Бір әйелді жамандайтын болсақ, жаңағындай видеоны түсірген кезде осыны пайдаланамыз. Неге ол қазақтың қыздары таза болу керек? Ойбай, мынаны құртайық, неге? Себебі ұлттың анасы деп шығамыз. Мысалы, Андерсон өзі өте діндар адам болған. Бірақ діндарлығына қарамастан Андерсонның мынандай бір қызық сөзі бар екен, мен таң қалдым. Ойлана білетін,
ар қағидаларын бұзбай өмір сүретін атеист Құдайға 200 діндарлардан әлдеқайда жақын дейді. Сонда осы біздің қоғамдағы мынау конфликттің себеп салдары біздің ұлттық құндылықтарымыздың әлемдік құндылықтарға қайшы келетіндігін бе, әлде жаңағы 200-лікте ме? Әрбір адамның өз принциптеріне адал болмауында деп ойлаймын. Ол жаңағы туыла сала сіңіріледі ғой бойға. Әнесі айтып отқан, сіз айтып отқан үлкен проблемалар дәл өнерде қатты көрініп отыр. Өнер соның айнасы болып отыр шындығын айтқан кезде. Бізге қазір кішкентай баламыз дүниеге келсе, біз оған адам болды емес, қазақ бол дегенді көбірек айтамыз. Әрине, адам болмай жатып біз қайдан қазақ боламыз? Адамдық қағидаларды білмей жатып, адамдықтың жақсылықтың құнын білмей жатып біз қайдан әлемдік құндылықтар туралы әңгіме айтамыз? Аға, өзіңіз айтыңызшы. Сондықтан да бүгінгі күні жаңағындай осындай қақтығыста өзінің ішкі қақтығысын игере алмай жүрген буынның жаңа толқыны қалыптасты деуге болады. Олар менімен жасты. Бізде де сол қақтығыс бар. Ал мысалы мен өзімнің балаларымды одан ада қылып өсіргім келеді. Мысалы, бокстан чемпион болған жігіттерді ойбай ұлттың намысын сақтап қалды деп дәріптейміз де, кейін олар жеңіліп қалса оларды ұмытып кетеміз. Бірақ мен бокстағы жекпе-жектің спорттағы сайыстың ұлттық намысқа қандай қатысы бар екенін әлі күнге дейін түсінбеймін. Біз кез келген жеңіспен жаңағы әнесі айтқан комплексімізді қанағаттандырамыз. Кез келген жеңіспен, ол музыкада болсын, ол спортта болсын, ол тіпті кешегі олимпиадада өтіп жатып, әкесі қазақ қызымыз жеңді ғой, сонда біз айтамыз, қазақтың шаңғы тебе алатыны дәлелденді, ол қазақ деген сияқты. Біз оның басқа тұрғыдан емес, тек бір ғана ракурстан қараймыз мәселеге көріпсіз бе жаңағы. Осы мәселе мынандай сөзге алып келді ғой, қазір мектептің баласынан, жас баладан. Бір жетістікке жетіп марапаттағанда жайшылықта сұрасаңыз, әсіресе бір кішкентай жетістікке жеткенде сұрайды ғой. Ата-анасы болсын, әсіресе тілшілер болсын, мен елімді әлемге танытқым келеді. Иә. Ол өзі жеке бір нәтижеге жету деген әлі жоқ. Мен маман болғым келеді демейді. Ондай жоқ. Мен өзім әлемді танығым келеді демейді. Демейді, иә. Мен яғни бала қазақ халқын керемет екенін жұртқа танытқым келеді дейді. Бұл кішкентай балалардың әлі еш нәрсені түсінбейтін балалардың өзінің санасында жатыр. Ол ертең орта буын жас буын болғанда, орта буын болғанда бәрібір өсіп шығады, ол кетпейді ешқайда. Осы біздің бүгінгі таңдағы ұрпақты қалай тәрбиелеп жатқанымыз, қандай идеологиямен тәрбиелеп жатқанымыз туралы бейнематериал көрейік, содан кейін осы тақырыпты жалғастырайық. Қожа, екі әріпін өзгертсем көжі болып шығады. Кәдімгі қойыртпа қара көз. Балалар әдебиеті десеңіз де, балаларға арналған кино десеңіз де, есіңізге ең бірінші 1957 жылы жазылып, 1963 жылы экранизацияланған «Менің атым Қожа» түседі. Алпамыс мектепке барады да өткен ғасырдың бедерінде қалды. Арада қаншама жыл жатыр. Қазақстан телеарнасының сол кездегі басшысы, Қазақстанның халық жазушысы Шерхан Мұртазаның мұрындық болуымен 1992 жылы ашылған «Ертегі айтып берейін» бағдарламасы бұл. Бұған дейінде бір буын Қазақ радиостан Сауық Жақанованың айтқан ертегілерімен өскен болатын. Жалпы телеарналардағы бірлі жарым балалар сағаты болмаса, 90-шы жылдарғы тоқырау балалар әдебиетіне де әсер етті. Қаламгерлердің қауқары жетпеді ме, әлде мемлекет мүдделі болмады ма, бұл жағы беймәлім. Бірақ 2000-шы жылдарға дейін пайда болған вакуум Қазақстан нарығын шетелдік туындылармен толтырды. Сонда желаяқ пен ертүстіктер қайда өзіміздің? Қазақ мультипликациясы дегенде сол кеңес одағындағы болған жүйе, сол кездегі шыққан бір шама 100 шақты деп жатады, сол шама мультфильмдерді есептеймін. Сол кәдімгі көтеріліп келе жатқан уағын мен қазақ мультипликациясы дей аламын. А қазіргі туындылар ол бәрі де эксперимент. Үлкен қызығушылықпен келесің. Себебі бұл өнер өте бай. Мүмкіндігі керемет. Енді айтады ғой, кино біткен жерде мультипликация басылады деп. Киноның жетпейтін тұстарын осы анимация көтереді. Әртістің ойнай алмайтын жерлерін анимация жасайды.
егер бөлек қаржыландыратын болса, мүмкін жүйе кәдімгідей жұмыс жасар еді. Хош, мамандар осылай дейді. Ал балалардың өзі қазір неге қызығады? Мен Спайдермен фильмін қараймын. Элвинің орнында кей. Мен Эйзе Ана. Сен қандай мультфильм көресің? Спанджебоб. Супермен, Бэтмен, Алдар Хусейні, Керім, Рәнвек, Саларан Батырлар, Рәне Батыл Балақай, Тобаттар қарай. Мультфильм көрмейм, бірақ мен Жапониядағы мультфильмдер көрмейм. Оны оларды аниме деп, соң мен сондаймын. Мен көрген анимелерім кейбір кезде комедия бар, немесе байвик та бар. Кейбір кезде трагедия бар. Елімізде балаларға арналған тұңғыш телеарна ашылды. Арна шетелдік анимациялық, мультипликациялық фильмдерді, сондай-ақ сериалдарды қазақша тәржімалап, кішкентай көрермендерге ұсынады. Соңғы жылдары арнайы тапсырыспен балаларға арналған отандық сериалдар мен мультфильмдерді түсіре бастады. Қайсар мен Санжар, Томпақ, Қалқанғұлақтың өзіндік көрермендері бар, бірақ бұл теңізге тамған тамшыдай ғана. Мұзафар Әлімбай мен Қастек Баянбайдан кейінгі буынның санасы әлі ұйқыда. Андерсон жүлдесіндей болмағанымен Қайдаров пен Соқпақбаев атындағы сыйлықтарды беріп, ынталандыру керек ау. Иә, бұл қысқаша шолу болды енді. Сенен сұрағым келеді, Мақпал. Сен қазір Балапан арнасына басшы болып келдің. Мен мысалы мультфильмнің баланың тәрбиесінде қандай маңызы бар екенін өзім көзім жеткені. Біздің үйде тіржан орысша сөйлемейді. Менің қызым мультфильм көру арқылы орысша үйреніп кетті. Тіпті қазақшаны ұмытып кете жаздап, бетін зорға қайтарып алдым. Бүгінгі таңда миллиондаған қазақтың балалары мысалы телеарнаның алдында отырады. Соларға ұсынатын контент бар ма? Жаңа айтып отырмыз, осыдан бірнеше жыл бұрын Балапан телеарнасы ашылған кезде бізде қазақ фильмінің 100 мультфильмі ғана болды. Халық үдере көтерілді, неге сіздер шетелді бересіздер деп. Ол заңдылық еді. Өзіңде жоқ болса, жақсы дүниені алып, аударып беру, дубляждау. Яғни біздің нарықта, анимация нарығында, кино нарығында анимацияға тапсырыс беретін екі-ақ мекеме болды. Бірі қазақ фильм, мемлекеттік тапсырыспен және Балапан телеарнасы. Балапан телеарнасы бірді екілі анимациялық өнімдерге тапсырыс беру арқылы мен сіздерге 100% сеніммен айта аламын, Қазақстандағы анимациялық нарықты орнынан қозғады, жылжытты. Белгілі бір деңгейде мына екі жоғарғы оқу орны бар ғой, анимация режиссерларын даярлайтын. Соларға былайша айтқанда жұмыс орны табылды. Кішкентай армандарын жүзеге асыратын бір мүмкіндіктер пайда болды. Соның арқасында мысалы 9 анимациялық үлкен жоба жасалды. Ол бір ғана бөлімнен тұрмайды, ол 10 бөлімнен 100 бөлімге дейін. Әрине, жаңа әріптесіміз айтып кетті, эксперимент болды деп. Мүмкін эксперимент болған шығар, мүмкін өзін-өзі іздеу болған шығар, мүмкін әлемге ұмтылу болған шығар. Бірақ біз белгілі бір деңгейде қазақ анимациясының деңгейі қандай екенін саралай алатын және бұдан ары да дамытуға мүмкіншілік бар екенін сезіндік. Біз қазір айтып отырмыз, бізде айтады, ойбай, жастар тәрбиелеу үшін идеология керек дейді. Мен мысалы өзім идеология деген сөзді қабылдамаймын деп жек көремін, бірақ енді үкіметтің айтатын терминдері ғой, ақша бөліп жатырмыз дейді. Бірақ енді осы жерде шын мәнінде өнер туындысы пайда болу үшін жаңағы орта керек деп отырмыз. Соған қалай қол жеткіземіз? Жаңа Мақпал айтып өтті ғой, жалпы Қазақстанда екі оқу орны бар, кәсіби аниматорларды дайындайтын. Бұл қазақ фильмінің өзі тоқырап қалып 2003-те ғана қозғалды ғой. Былай қарасаңыз, одан бері аз ғана уақыт. Яғни оқу орнында дайындап жатқанымен өндіріс болмаса олар қайда барады? Яғни оқу орнында дайындалған мамандар тек 2003-тен бері ғана қозғалды. Балапан каналда айтпағанда. Дұрыс қой, бірақ мысалы сен өзің қазақ фильмде істедің. Қазақ фильм мысалы соңғы жылдары қаншама қыруар ақша шашты. Өнерге түк қатысы жоқ, бірақ пропаганда идеологиялық фильмдерге. Ну енді ол бағанадан айтып отқан мәселеміз ғой. Қазақ фильм ол үкіметтік бюджетке, тіпті үкіметке қарайды, билікке. Олар өзінің идеологиясын іске асыру үшін береді. Екінші мәселе нарық мәселесі. Біз мысалға мен аниматорлармен жұмыс істедім азды көпті. Олар бұл тапсырыстарды күтіп отырғысы
келмей өздері жасап шығарғысы келеді кинотеатрға. Ол ақтай ма? Себебі анимация жасау өте қымбат. Сосын бізде жаңа технологиялар енді келіп жатыр. Оқу орындарында бірден соңғы технологияларды оқыталмайды. Себебі мен өзім студент кезімде оқыған аниматорлар алдыңғы буынның қағазға салатын технологиясымен оқыған. Мен мынау сұрайын деп отқаным мынау екеуіңнен де. Мынау біз айтып отқанымыз енді балалар әдебиеті тәрбиелік мәні бар дейміз ғой. Мемлекеттің өзі мүдделі болу керек секілді маған жаңа санадағы ұрпақ қалыптастыруға. Біз айтып отырмыз ғой мысалы, мінекей эволюциялық жолмен біз жаңа сатыға төртінші жаңғырыс бізде деп, өндірістік деп. Жаңа ұрпақ қалыптастыру керек екені өркениетті қоғам болу үшін. Бұл айдан анық нәрсе. Дұрыс па? Бірақ біздің ұрпақ кетті. Мысалы, біз жағымпаздық етімізге сіңіп кеткен, үйреніп кеткен біз, жасықпыз, жалтақпыз, біз осылай кеттік. Бірақ бізге жаңағы мынау кімнің Андерсеннің кейіпкерлерімен айтсақ, осындай мынау таспауыр қоғамда өзінің ізгілік махаббатымен адамдардың жүрегін жібіте алатын герта секілді жас ұрпақ пайда болу үшін. Жаңағы ұсқынсыз балапандағыдай қанатын жайып аққу бола алатын ұрпақ пайда болу үшін. Ештеңеден қайықпай көргенін, көзі көріп тұрғанын аузымен айта алатын, әй мынау патша жалаңаш қой, үстінде көйлек жоқ қой деп айта алатын ұрпақ қалыптастыру үшін не істеу керек сонда? Меніңше бір тұрақты ұғымдарды анықтамасын қайтадан қарау керек сияқты. Мысалы тәрбие деген. Сонымен тәрбие деген не? Біз неге тәрбиелейміз? Яғни тек қана ата-ананы тыңдайтын баланы ма? Әлде өзін тани алатын, өзіне жауап беретін баланы ма? Яғни көрдіңіз бе тәрбие? Жаңа бала қайдан шықты айтқанымыздай? Мен ұлтымды танытқым келеді деген бала. Ол да тәрбиеден шығып отыр. Яғни осындай тәрбие деген сөз сияқты үлкен ұғымдарды қайта қарау керек сияқты бізге. Яғни уақыт деген не? Уақытқа жауап беру деген не? Қайта қарау керек сияқты. Сосын жаңғыру дегенде оны да қайта қарау керек. Жаңғыру деген тарихты қаза беру ма? Жоқ, әлде біз болмысымызға модернизация жасауымыз керек пе? Сенің пікірің ақыл. Мен бұл ситуацияға балапанның биігінен қарайыншы аға, менің қолымда тұрған нәрселерден. Осы жұмысқа кіріскенде мен Қазақстанда қандай белгілі аниматорлар бар, бәріне өзіміз мандап шықтым. Шығармашылық еркіндік бар, мемлекет ақша бөлген. Оны ешқандай миыңыздағы жаңағы кедергілерді, цензорды бәрін алып тастап жақсы жұмыс істеуге болады. Ол тек адамға байланысты, адам факторына байланысты деп айтайыншы. Мысалы, енді бүгін тағы да отырып тізім жасадым, солардың бәріне жеке де развандап шығамын. Сөйтіп бәріміз бірігіп, жаңағыдай проблемаларды қойып, бір нәрсе жасайықшы деп айтып отырмын. Бұл жаңағы тапсырыс берудің өзін әкімшіл әміршіл жүйеде емес, бір шығармашылық байланыс, шығармашылық одақ, бір анимациядан басқа бір деңгейге шығару деген сияқты бір ізгі идеялар болса, кез келген идеяны жүзеге асыруға болады. Әнестің айтқан акценттеріне қалай қарайсың сен? Өзіміздің мына тәрбие мәселесіндегі, руханият мәселесіндегі акценттерді қайта қарауымыз керек деген. Қайта қарауымыз керек, қайта қарауымыз, қарауға тиістіміз. Біз қатып қалған шаблондардың бәрін бұзып, бірінші деңгейде балаға жасап отырғанымызды түсінуіміз керек. Баланың санасымен ойлануымыз керек. Біз 40-қа, 50-ге, 30-ға, 60-қа келіп алып, балаға мынаны айту керек, мынаны айту керек деп 60 жылдық биіктен қарамауымыз керек. Біз балалардың ішіне үңілуіміз керек. Сол себептен біз ешқандай жаңағы кедергілерге қарамастан, оған қаржы сұрамастан өз еркімізбен балалардың арасында үлкен сауалнама жүргізуді бастап кеттік. Осы мысалы, осы кішкентай аралықтың өзінде мыңдаған баладан сауалнама жинадық. Сен нені көргің келеді дегенде басты екі пунктке балалар қатты назар аударды. Олар білім, ғылымды көргісі келеді екен және саяхатты көргісі келеді екен. Түсінесіз ба? Біздің балаларға бергіміз келіп отырғанымен балалардың қалауының арасында үлкен айырмашылық бар. Және оны белгілі бір деңгейде біз қатты жақындатуымыз керек. Бізде бір қалыптасқан нәрсе бар қазір, шын мәнінде. Бағанадан бізде сол бағытқа таман бағытталып айтып жатырмыз. Бір нәрсе дұрыс болмаса бізге билік кінәлі. Бір жақтан қарағанда мына әлемде қарасаңыз мықты режиссерлар, шығармашылық адамдар, тапсырысты өте көркем деңгейде орындайтыны бар. Бізде сол жеткіліксіз болып жатқан сияқты. Мысалға, 550 жылдыққа хандыққа болды. Театрларға тапсырыс берілді, міндетті түрде осы датаға бір спектакль қою керек. А оның деңгейін билік барып, міндетті түрде осындай айғай болсын, пафс болсын демейді ғой. Кім қалай жасады? Жеке адамның жауапкершілігіне байланысты, жеке шығармашылық адамның жауапкершілігіне байланысты. Ал енді осы отырған үшеуіміздің жауапкершілігіміз әке, ана ретінде
біздің балаларымыздың рухани азығы өркениетті елдердегі, Франция дейміз бе, Германия дейміз бе, ақш дейміз бе, Жапония дейміз бе, өркениетті елдердегі балалардың рухани азығынан түккен болмауы керек. Келісесіздер ғой? Келісеміз. Әрине. Парасат майданына келіп пікір салысқандарға рахмет. Осымен біздің бүгінгі хабарымыз тәмам. Хабарымның соңында Ханс Кристиан Андерсеннің бір сөзін айтқым келеді. Қысқа ғана Андерсен айтқан екен, адам бақытты болу үшін адамға үш ақ нәрсе керек деп. Ол күн, азаттық және кішкентай ғана гүл деп. Сау болыңыздар.